Оңтүстік фильм мекемесі Шығыспан астында балаларға мультфильм көрсетті. Анимациялық туындыларды көпшілік жүретін саябақта көрсетудегі басты мақсат ел тарихын насихаттау. Бүгінде мекеме қорында 200-ден астам бейнематериал бар. Күні кеше ұлттық кино жобасы аясында түркістандық балаларға да қуаныш сыйлаған болатын. Мақожа Ахмет Яссауидің 930 жылдығына орай Ахмет Яссауи мұралары атты бейнероликтер топтамасы көрсетіліп жатыр. Бұл кино көрсету мақсатымыз жас ұрпақтың бойына елге жерге деген сүйіспеншілікті арттыру. Және де бұл кинолар облысымыздың аудандарында және де қалаларында көрсетіліп жатыр. Мектептерде және лагерлерде осы секілді ашық аспандарда көрсетеміз.